Білім саласында дизайн номинаты ресми наградалардан аумайтын жалған марапаттар көбейген. Бұл қоғамдағы білім сапасына сын келтіріп, педагог мәртебесін төмендетуде. Бұндай марапаттардың бүнгі күні қолданыстағы заңнамаға сәйкес ешбір рұқсаты жоқ. Сондықтан білім мекемелерінде оларды сатып алып, мұғалімдерге ресми түрде беру мәселелерін тоқтатуға жеттелінді білім және ғылым министрлігінің аппарат жиынында. Соңғы кездерде әртүрлі ақылы марапаттардың тарағаны байқалады. Ол ешкімге жасырын емес. Олардың дизайны да, аты да ресми бекітілген марапаттарға жақындатылған. Кейбірлері түсінбей, басқалары біле тұра. Әртүрлі ұлт ұстазы, бір алтын сарин атындағы басқа да әртүрлі төсбелгілерге ақша төлеп оны алып отыр. Жалпы білім саласындағы бекітілген ведомстволық наградалар төмендегідей. Бірінші Ыбырай Алтынсарин төсбелгісі, екінші Қазақстан Республикасының білім беру ісінің құрметті қызметкері, ғылымды дамытуға сіңірген еңбегі үшін және еңбек ардагері белгілері мен құрмет алғыс грамоталары. Бұдан басқа білім саласында бекіген ешқандай награда жоқ. Жалған наградалармен қатар ақылы түрде жүргізілетін олимпиадалар мен конкурстар көбейген. Бұған оқушылардың қатысуына мектеп пен мұғалімдер тікелей араласып отыр. Сатып алатын марапат ол әрине де марапат емес. Енді әртүрлі мектептерде өтетін ақылы конкурстар, ақылы олимпиадалар болмау керек. Барлық мектептерде өтетін осындай жарыстар, олимпиадалар, конкурстар оның бәрі ақысыз болу керек. Әрине де бұндай конкурстар көп болу керек мектептерде. Оны біз көбейтеміз. Бірақ оның бәрі тек қана ақысыз өтетін болады. Егер ақылы жарайды, мен түсінемін, балалар өздерінің ата-аналары қалап, үйінде болып, өздері шешім қабылдап, әртүрлі жаңағындай ақылы болсын, ақысыз болсын, өздері қатысатын болса, оған біз ештеңе дей алмаймыз. Ол түсінікті ғой. Бірақ мектеп ұйымдастыратын, мұғалім ұйымдастыратын, ондай жарыстар, ондай олимпиадалар болатын болса, оларды біз ақылы біреу өтетін болса, оған біз тосқауыл қоямыз. Ақылы байқаулардың пайдасыз екенін ата-аналар да түсіне бастаған. Қазіргі кезде ақылы түрде өтетін балаларға арналған республикалық байқаулар өте жиі ұйымдастырылып жүр. Ата-ана ретінде осындай байқаулардың өтуіне арнайы бір қадағалау болу керек деп санаймын. Себебі көптеген байқаулардың нәтижесін қарап отырсақ, бас жүлде 30 балаға, бірінші орын 28 балаға, екінші орын 32 балаға беріліп жатады. Бұл дегеніміз, яғни байқауда балалардың өнері дұрыс бағаланбайды деген сөз. Өзіңіз ойлаңызшы, бірінші орынға 30 бала ие болып жатқанда оған қатысқан баланың меселі қайтпайды ма? Сондықтан да мен ата-ана ретінде осындай байқауларға балаларымды қатыстыруға қарсымын. Ұйымдастырушылардың осындай іс-әрекеттері менің баламның меселін қайтарады ма деп қорқамын. Аппарат жиынында жалған марапаттар мен ақылы конкурстардың нәтижелері мұғалімдерді аттестаттау кезеңінде есептелмейтіні айтылды. Сонымен қатар министрлік мектептердің үшінші жағы ұйымдастыратын осындай конкурстарға оқушылар мен мұғалімдерді тартуына қатаң тыйым салды. Айсәуле Сезбек, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.